Сарахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның елшісі Мұхаммедке Алланың салауатымен сәлем болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді ақсақалдар, құрметті ағалар, бауырлар, ақжалықтанылар, Алла баршамызға жар болсын. Қадірменді жамағат, Алла қаласа бүгін сіздермен İstiqama degen meselede suhbattasatın bulamız. İstiqama. İstiqama bu tildik mağınası tüzeu bolu degen mağınanı beret. Tüzeu bolu. Al ülken mağına şarge turguda dinge bekem bolu. Dinge bekem bolu degen eken. Kadırmen dağayın jalpı негізгі сауданың мақсаты пайда болатын болса, негізгі діннің мақсаты истиқама, дінге бекем болу. Демек, қадірменді ағайын, истиқама деген сөз бұл өте ауқымды мағына. Бәріміз білеміз, хадистерде пайғамбарымыз Алланың салауатымен сәлем болсын. Менің шашымды Худ сүресі ағартты дейді. Менің шашымды Худ сүресі ағартты дейді. Біз көп жағдайда бұл Худ сүресінің кейбір ахиретке қатысты, ахиреттегі жағдайларға қатысты баяндалған аяттарымен пайғамбарының сол жағдайды уайымдағаннан самайына ақ шаш түсті десе, Ибн Аббасқа ұқсаған сахабалар айтады, Худ сүресіндегі Фәстәқим кәмі өмірт. Саған бұйырылғандай дініңе бекем бол деген аят пайғамбарымызды қатты қинатты дейді. Яғни уайымдатты дейді. Осы аят пайғамбарымыздың самайына ақшаш түсірді дейді. Енді қадірменді ағайын, истиқамат деген сөзді жалпы сахабалардың өзі әр түрлі жан-жақты мағына берген. Мысалы, Әбу Бәкір Алла өксіне разы болсын, бір Алла деп білу деген екен. Бір Алла деп білу. Алланың ешқандай серігі жоқ деп түсіну, білу, осы истиқама деп түсіндірген екен. Негізі қадірмен жамағат, негізі діннің негізгі бізге берер үлкен күш-құдіреті бұл жалғыз Алланы тану, Алла деп білу. Барлық нәрседе Алла. Алла менмен бірге. Алла бүкіл нәрсені бақылап тұр. Алла пендесін кешіреді. Алла пендесіне жақсылық есіктерін ашады. Алла пендесінің дәрежесін көтереді. Алла пендесінің дәрежесін түсіреді. Бүкіл барлық істі Аллаға тастап қою неген? Әбу Бәкірдің түсіндіруінде истиқама осы дейді. Хазірет Омар истиқаманы Алланың бұйырған бұйрығын орындап, қайтарған тыйымнан қайту, қулық жасамау деп түсіндірген екен. Яғни бір амалды бір орындап, ананы орындап, мынаны орындап, анаған тиіп қашып, ондай қулық жасамау деп түсіндірген екен. Хазіреті Оспан истиқаманы ықылас деп түсіндірген екен. Ықылас. Әрбір амал жасаған кезде пендеде ықыластың болуы деп түсіндірген екен. Ал Хазрет Али кейбір деректерде Алланы бұйрықтарын орындау, Алланың парыздарын орындау, бұйрықтарынды орындау деп түсіндірген екен. Демек, қадірменді ағайын, біз бұл жерден түсінеміз, истиқама өте кең. Енді Құран-ы Кәрімде İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû. Rabbimiz Allah degendir. Jäne dinine bekem bolgandar. Allah aytat, olarga periştelər tüsöt dedi. Periştelər tüsöt. Endi qay waqta tüsöt? Qay waqta tüsöt dese, bugan qatısı ər türlü mağlumatlar bar eken. Кейбір деректер бойынша періште адамның
кеудесінен жан шығатын кезде түседі дейді. Яғни қараңыз, өлімнің мастығы бар деді пайғамбарымыз. Өлім төсегінде жатқан кезде адамның қиындығы бар, уайымы бар деді. Сол уақытта періштелер түсіп не істейді деді? Еш нәрсені уайымдамаңдар. Қорықпаңдар деп әлгі адамға не береді дейді? Үлкен демеу береді дейді. Кейбір деректер бойынша періштелер қай уақытта түседі? Адам қабірден шығып қойылайын деп жатқан кезде дейді. Әлбетте қабір қадірмен жамағат ол жалғыз жалғыздың орны ол. Жалғыздың мекені. Қабірдің өзінің қиыншылықтары бар. Міне сондай уайым қатты қиыншылықтың уақытында оған не түседі дейді? Періштелер түседі дейді. Демек қадірмен ағайын, кімде кім әрдайым тілінен Раббысын тастамайтын болса, шамасы жеткенше Алланың бұйрықтарын орындап, қайтарған тиындарынан қайтып бекем болатын болса, Алла ол пендесін есеп қоймайды екен, жамағат тастап қоймайды екен. Қадір мен жамағат, ғұламалар осы истиқаманың белгілерін айтады. Қандай белгілер бар? Қандай жағдайда бұл көрініс табады дейді? Қандай жағдайда көрініс табады десе, ғұламалар айтады. Имам Әбу Ләйс әс-Самарқанди дініне бекем болған адамның мынандай белгісі бар деп 10 белгіні айтып кеткен екен. Имам Әбу Ләйс әс-Самарқанди. Әлбетте ең бірінші адам тілін сақтау дейді. Тілін ғайбаттан сақтау. Міне, тура жолдағы адамның бір белгісі, имам Әбу Ләйс не деді? Тілін ғайбаттан сақтайды дейді. Екінші, жаман ойдан сақтайды. Өз-өзін сақтау керек, жаман ой. Екінші бір адам жөнінде жаман ойламау, жаман күмәнданбау. Бұл екінші белгісі дейді. Үшінші, біреуді кемсітпеу дейді. Біреуді кемсітпеу, біреуді масқараламау. Төртінші, көзін арам нәрседен тыю дейді. Арам нәрсеге қарауға тыйым болған жерлерге көзін тастамау. Бұл төртінші. Бесінші, әрдайым рас сөз айту. Өтірік айтпау, рас сөз айту. Алтыншы, Алла жолында мал мүлкін жұмсау. Міне, Алла жолында мал мүлкін жұмсауда не екен? Бұл дініне, иманына бекем болған адамның бір белгісі дейді. Жетінші, ысырапқа жол бермеу, ысырап қылмау. Сегізінші, тәкаппар болмау дейді. Менмен болмау. Тоғызыншы, бес уақыт намазға өте бекем болу болса, ең соңғысы адамның сенімі дұрыс болу керек дейді. Міне имам Әбу Ләйс осы жайттарды бізге қысқаша баяндап берді. Енді мына жайтқа мән берейік, қадірмен ағайын. Пайғамбарымыз Алланың салауатымен сәлем болсын. Сахабасы келіп, «Я Расулалла, ахбирни би әмрин фил ислам илә әсәлу әнху әхәдән бәдәк». Пайғамбарымызға сахаба келіп тұр, «Уа Алланың елшісі, сіз маған бір нәрсе айтсаңыз, маған жол көрсетсеңіз, мен одан кейін ешкімнен сұрамаймын. Сіздің айтқаныңызға мен бекем боламын. Не айтасыз?» деп пайғамбарымыздан, Алланың салауатымен сәлем болсын, сахаба өтініш жасады. Сонда пайғамбарымыз не деді? Алланың салауатымен сәлем болсын. Құл әмәнту биллә сүмме істақим. Қараңызшы. Аллаға иман келтірдім деп айтта, дінге бекем болды. Болды. Пайғамбар осы сөз арқылы әлгі сахаба айтты ғой. Маған сонда бір кеңес беріңіз. Маған жол көрсетіңіз. Мен тек сіздің айтқаныңызға бекем болайын, басқа ешкімнен еш нәрсе сұрамай қояйыншы деген кезде пайғамбар екі ауыз сөзбен жалпы діннің, жалпы иманның негізгі құндылығын беріп қойды. Демек бірінші Алла деп айт. Кейін дінге бекем бол дейді. Қала я Расулалла, фа айю шайын аттақи. Сосын қараңыз, әлгі сахаба тұрды,
O Allah'ın elçisi neden saktanayın деп сұрақ беріп жіберді. Бұл басқа деректерде осындай қосымша бар екен. Неден сақтанайын мен деген кезде пайғамбарымыз не деді? Фаашара биадихи иля лисани. Тілін көрсетті дейді. Мынаған деп айтты дейді. Тілін көрсетті дейді. Қадір мен жамағат. Енді хадистің жалпы мәнісін түсінейікші. Өте қысқа берілген хадис, бірақ бүкіл діннің құндылығы осы үш ауыз сөзде тұр. Жақсы. Ең ауыр нәрсе қадір мен жамағат. Жаңа имам Абу Лайс ас-Самарқан дейді айтып қойды. Ең бірінші тілді айтты ол кісі. Жалпы истиқама дініне бекем болған адамның белгісі тіліне ие болу деді. Енді қараңызшы. Ең үлкен мәселенің бірі осы. Біз кішкене осымен жұмыс жасау керек сияқты. Үлкен нәрседен көрі жамағат. Қазір ол ойланып не істесем болады? Бастайық. Тілден бастайық. Пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Біздерге көп ескерту жасады. Қадір мен жамағат, осы тілден шыққан нәрсе отбасын бұзып жатыр. Тілден шыққан нәрсе отбасын бұзып жатыр. Тілден шыққан нәрсе араласып жүрген екі бауырды бір-біріне дұшпан қылып қойып жатыр. Осы тілден шыққан нәрсе әке мен ана мен баланың арасында несіп жатыр, үлкен қиыншылықты тудырып жатыр. Тіпті тілден шыққан нәрсе қазіргі уақытта әлеуметтік желіде отырып алып, мейлі ол исламның атын жамылсын, мейлі ол діннің атын жамылсын, неше түрлі заманауи тілмен айтқанда инста, мен ана сөзін айтпай қойдым артындағы, осындайлар көп бол. Қадір мен жамағат, өте сақ болу керек. Әлеуметтік желіге отырып алып, оңды солды фәтуа беру ол өзі адасып қоймай қаншама адамды адастырып жіберіп жатыр. Қадір мен ағайын, ең біздің қоғамдағы ең үлкен мәселенің бірі қазір біз ол сөздерді негізі білмейтін едік. Біз ол сөзден біз мүлде қолданбайтын едік. Бірақ өкінішке орай осы сөз біздің қазір күнделікті қолданыстағы сөзіміз болып қалды. Ол орысша айтқанда самооценка, менмендік. Қараң, бұл сөз өте көп қолданып жатыр қазір. Біреудің көңілі түсіп тұрса, оған жаңағы инстада отырған самооценкаңды көтер дейді. Нені көтеру керек? Демек, ең бірінші өзің. Ол самооценка деген, қадір мен ағайын, бұл нәпс деген. Нәпс, эго. Алла Тағала нәпсті, менмендікті әммәратун бису, жамандыққа бұйырушы деді бұны. Бұл жамандыққа бұйыратын нәрсе. Сондықтан демек, біздің ана инстаның ар жағында отырған, мейлі ол орамал тақсын, мейлі ол қаппен жүзін жауып тастасын, ол сіз бен бізді былайша айтқанда неге шақырып жатыр? Бізді азғындыққа, бұзғындыққа шақырып жатыр. Сол инста сымақтардың кесірінен қаншама отбасы бұзылып жатыр. Жас келіндер, тіпті келіндер қазір күйеуі былай тұрсын, күйеуінен аттап кетіп, атасының, енесінің алдында беті былқ етпей, мен бүгіннен бастап сіздердің қызметтеріңіз болмайды деп ашық айтып жатыр. Бұл ненің нәтижесі? Жаңағы инстадағы отырған екінші ар жағында сөзге тілім бармай жатыр. Қадір мен ағайын, көріңіз бе, тіл неге апарып жатыр? Сондықтан қадір мен ағайын, кешегі біздің құндылығымыз бар. Біздің кешегі жастарымыз, кешегі ұрпақ, ата-ананы олар кім деп білді? Ол ата-ана олар үшін ең үлкен тұлға. Оларға қызмет ету, олардың батасын алу, олардың ерте тұрып, оларды ояту, оларға қызмет жасау ең абыройлы. Ал өкінішке орай, біз бұның бәрін істеп жүрдік, бұның бәрін бұрып жібердік те, не істедік? Менмендік, самооценка, эго дегенмен бұл нәрсенің бәрін есеп сұрадық, біз жоққа шығардық. Сондықтан инстаның ар жағында отырғандар Алладан қорсын. Өздері жолдары болмай. Басқаларды, былайша айтқанда, шайтан өзінің әскерін жинап жатыр ғой. Шайтан әскер жинап жатыр. Ол адамдар білсін, олар шайтанға қызмет етіп жатыр, шайтанның әскерін көбейтіп жатыр. Алладан қорсын. Одан да инстаны жауыңызда
özünüzün otbasınızga iyi bolunuz. Özünüzün küyünüzge iyi bolunuz. Sizde neşe tölü otbasınız buzup durup, siz otbas turalı kundılık aytpaya koyunuz bizge. Bizge sizden nasihatınız, bizge kerek jok. Eşkanday kundılık jok onun. Eğer siz otbası kundılıkta bilgen kese, siz otbasına bekem bolunuz gereket. Al eğer endi bükün nersenin bärin kurtup olup, siz aqıl ayta dekeniz, jok, tyndamau kerek jamaat. Неге шығып жатыр ол? Ол инстадағылар. Сіз тыңдап жатырсыз, мен тыңдап жатырмын. Күнделікті оның парақшасында мыңдаған адам отырғаннан кейін, әлбетте ол да шайтан оған есіп жатыр, бүркеп жатыр. Қараш қаншама тыңдарманың бар. Тыңдамау керек қадірмен жамағат. Тыңдамау керек. Олардың парақшасын депті ашпау керек. Мына саусақтың өзін басудың өзі күнә. Біз өте сақ болуымыз керек ағайындар. Пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлемі болсын, хадистердің бірінде айтады. Күнде таң, күнде biz kadirmeje biz iman keltiru bizning millatimiz qalay biz bilmaymiz payg'ambar Allohning salovati va salomi bizga aytadi kunde kunde til tilge mina tilge bukul odamning og'zalari jalina degan jalina degan kadimdi hey til durus durus yo'ldoshlar to'g'ri bo'l sen biz sening ortingdamiz sen to'g'ri bo'lsang biz de turamız. Sen kıysık olsan biz de kıysık biz de. Kün de jalına deken de. Kadirmen dağayın. Paygambarımızga Allah'ın salavatımen selam olsun. Ayşanamız bir adamda aytı. Bir yer adamda aytı. Süyse Ayşanamız hadislerden tüsündürmesinde geledi. Sol adamın jalpı bir jasaytın amalına qatısı aytı kalın kese paygambar tırtta Ayşa qarap tırıp. Men bir ude talqılağandı jaksı görmeyim dep koyup sağan eken. Басқа бір хадисте Айша анамыз, қателеспесем Сафия анамыздың бір бойының қысқалығы, бойышында да қысқа, тіпті қолымен көрсетіп, пайғамбарымызға біреудің бір сыртынан бір ғайбатын естіген кезде, пайғамбарым не деді? Ей Айша деді, сенің мына аузыңнан шыққан сөз деді, қазір теңізге түссе деді, теңіздің бәрін ластап, лай қылып тастайды деген екен. Қараңызшы, біз қадірменді жамағат, біз мынаған біз мән бермей жатырмыз. Демек шынайы дінге бекем болатын адам мына тілге ие болу керек. Тілге бекем болу керек, тіл ұстау керек. Тілді қысу керек жан жақтан. Тіл өте жұмсақ, екі жақ қысып тұру керек. Анда-санда тілді буып тұру керек. Тілді былайша айтқан не істеу керек? Қадірменді ағайын, тәубаға келтіріп тұру керек. Ағайын, осы тіл арқылы қаншама күнәға бар жатырмыз. Біреуді кемсіту. Ағайындар, тәкаппарланбай қояқ. Кейде бір адам өзінің атағын, өзінің абыройын алға тартып біреуді кемсіткісі келеді. Сізге дәреже берген Алла, сіздің мәртебеңізді көтерген Алла, сондықтан сізді көтерген Алла түсіре салады. Сондықтан сізбен біз біреу жайында жаман ойлауға біздің ақымыз жоқ. Жаман ойламайық. Тіліміз жамандыққа кетіп қалмау керек, қадірмен ағайын. Біреуді кемсіту болмайды. Дін мен кемсіту қазіргі уақытта кең бетек елең алды. Кең жайып жатырған нәрсе бар, дін мен кемсіту. Амал мен кемсіту. Өзі мысалы бір адам бір амалды істейді, істемейтін адамдарды кемсітеді. Кемсітуге ешкім ақы жоқ. Сіз егер Алла Тағала сол амалды сізге жасатып тұрса, сіз Аллаға шүкір алғыс айта берсеңізші, сіз не қыласыз оны кемсітіп? Кемсіту арқылы біз сол амалымыздың бәрін жуып шайып жатырмыз ағайындар. Өте бұдан сақтануымыз керек. Кешегі бабаларымыздың дінге бекем болғандығын мансұқтап, жаңа бір ұстаным, жаңа бір көзқарасты алып келгісі келетіндер бар. Қадірменді ағайын, кешегі бабаларымыздың бәрі не болды? Дінге өте бекем болды. Бұған бір қарапайым мысал Бұхардың бабамыздың 5-ші тілек тілеңіз. 5 уақыт 5 намаз біреуі қаза болмасқа кешегі бабаларымыз намаздың қаза болуынан естеді қорықты. Қараңызшы, Мөңке бидің түсі. Бүкіл біздің қазақтың ауыз әдебиетінде Мөңкенің түсі бар. Сол түске бір мән берейікші біз. Мөңке түс көрді. Сол түсін Сырым батырға жортады. Жортып беріңізші мына менің түсімде Сырымға барады. Бірақ Сырым
ол түсті жорудан бас тартатты айтады. Сөйтсе мүмкіннің ақылды данышпан қызы бар. Соған жортайық дейді ғой. Сонда не түс көрді? Түсімде 40 атты бәйгеге қостым дейді. 40 атты бәйгеге қостым дейді. Ешқайсы мәреге келмеді дейді. Түсімде 30 атты бәйгеге қостым дейді. 30-ында қостым, 30-ына келген жоқ дейді. 5 атты қостым дейді. 5 атты қостым, 4-теуі келмей, 1-теуі келді дейді. Мәреге жете берген кезде пышаққа ілінді. Пышаққа ілініп еді, ішінен қасқыр шықты. Қасқыр пышаққа ілініп еді, ішінен түлкі шықты. Түлкі пышаққа ілініп еді, ішінен қоян шықты дейді. Түс міне. Не түс бұл? Деп Мөңке бабамыз Сырым батырға барды. Түсімді жорып беріңіз деген кезде Сырым не деді? Қыз бар екен ғой, данышпан, ақылды қыз бар. Бір шақырат келмейді, екі шақырат келеді, үшіншісінде зорға келеді. Сөйтеді түсті жорат жамағат. Жаңағы айтылған түсті жорат. Және ол не деп бастайды? Жалпы түстің үш түрлі болатын. Түстің үш түрлі болатын айтады. Және түсті жорып жатыр. Бәйгеге 40 ат қостым, ешқайсы келмеді дейді. 40 парызын ұмытып қалатын заман болатын шығар дейді. 40 парызға мән берілмейтін уақыт болатын шығар. Қараңызшы, олар ана 40 парыз ұмыт болады ма деп, олар таңғалып жатыр ана жерде. Өйткені бекен болған ғой дінге. 40 парыз ұмыт болатын заман болатын шығар дейді. 30 атты қостым бәйге деген кезде 30 күн ораза тұтылмай қалатын заман болатын шығар деп айтты дейді. Шығар, шығар, кәдім жамағат. Болатын шығар. Олар бекен болғаннан кейін ол қалай ол ораза тұтылмай қалады? Оған таңғалып жатыр олар. Тұтылмай қалатын заман болатын шығар дейді. Бәйгеге 5 ат қостым дейді. Біреу ғана келді дейді. 5 уақыт бір оқылып, бір оқылмайтын заман болатын шығар деп айтты дейді. Қараңызшы, бір оқылып, бір оқылмайтын заман. Сонда ана бір ат бәйгеден келді, пышақ қылғанда ішіне қасқыр залымдардың болатын шығар дейді. Біреудің мал мүлкін тартып алатын, зұлымдық жасайтын залымдардың болатын шығар. Ол пышаққа ілінген кезде түлкінің шығуы түлкі сияқты. Түлкі сияқты алдап, арбап, қулық жасап, сондайлардың уақытын болатын шығар. Ал түлкінің ішінен қоянның шығуы қорқақ. Өзінің бойын айта алмайтын, өзінің ойын жеткізе алмайтын қорқақ адамдардың заманы болатын шығар деп айтты дейді. Сендер түсті бекер жорттыңдар. Бекер жорттыңдар түсті маған. Әйел билейтін заман болады дейді. Әйелдің дауысы жоғары шығатын заман болады. Намысы жоқ еркектер болады дейді. Міне қадірмен жамағат. Бұл әшейін бір ауыз әдебиетіндегі түс деп ойлаймыз. Бірақ бұның астында не жатыр? Қандай бізге тәрбие жатыр? Қандай мағына жатыр? Кешегі біздің бабаларымыз осы түстерді бір-бірін айтып, бір билердің ол мөңке, ол жай адам емес ол. Ол жай адам емес ол. Оның түсінің өзін несеген ойланып, бұл не екен? Одан не қорытынды шығарамыз деп, кешегі талай адамға бұл ғибрат болған. Сондықтан біз бұл жерден түсінеміз, біздің бабаларымыз дініне бекен болған. Қадірменді ағайын, құлшылық үйі, тәуба, шүкір, құлшылық етем деген адамға ешқандай кедергі жоқ. Бұл Алланың сізбен бізге берген үлкен нығметі. Кешегі бабалардың армандаған міне заман осы. Кешегі алаштың армандаған заман осы, ағайын. Біз айта береміз, тілмен айту оңай, бірақ бұны бір қадірін білейік. Бұл нығметтің қадірін білейік. Нығмет ұзақ болу үшін бұл нығметке шүкір ету керек. Берекені кетірмеу керек, ағайындар. Берекені кетірмейік. Ауызбіршілік керек бізге. Бізге ынтымақ керек. Бізге шынайылық керек. Бір-бірімізге деген шынайы құрмет керек. Жаңағыдай өзіміздің жаңағы самооценкімізді көтеріп тастап, мен пәленшімін, мен түгеншімін, мен доктормын, сен доктор болсаңыз өзіңіз Алланың алдында аласыз. Алатын нәрсеңізді Алланың алдында аласыз. Алла үшін алдыңыз ба? Алла үшін ба ниетіңіз Алладан аласыз. Адамға міндет қылудың керегі жоқ оны. Ағайындар, міндет қылу болмайды. Бізге ауызбіршілік керек. Бізге ынтымақ керек. Құлшылықты біз кешегі пайғамбарымыз Алланың салауатымен сәлем болсын. Одан сахабалар қалай көрді? Одан ғұламалар қалай үйренді? Кешегі біздің мына қасиет жерлерімізге ислам жетіп келген кезде қалай үйренді? Біз сол нәрсемен жалғастыруымыз керек ағайындар. Жаңалық бізге керек жоқ.
Жаңалык жасагыңыз келсе, сиз жаңалыкты билимде жасаңыз, сиз гылымда жасаңыз жаңалыкты. Сиз динге жаңалык керек жок. Калай кулчулук этүүдүн бүкүл бар нерсесин кешеги пайгамбарыбыз, сахаба кешеги биздин бабаларыбыз бизге үйрөтүп койгон. Мына жердеги ширкты бузбоо керек. Берекени кетирмөө керек. Эртең Алланын алдында жооп беребиз. Агайындар, намазда турганда әдемі сапта тұрамыз. Әдемі саппен тұрамыз. Саптағы біздің сыртқы көрінісіміз, бейнеміз қарапайым адамның бейнесі. Ағайындар, намазда тұрып, сырттай қарағанда тәкаппарланып тұрған мен деген адамның көрінісі болмайды намазда. Намаз біз Алланың алдында тұрмыз. Құлмыз. Намазда құлдық көрініс байқалу керек. Құлмыз. Құл дүниенің құлы, қожайынның алдында деп тұрады. Biz әлемдердің Раббысы Алланың алдындамыз. Ең бірінші осыдан басталу керек. Қасыңыздағы еш адамға зиян жасамаңыз. Зиян жасамаңыз. Түртпеңіз. Аяғыңызбен кедергі жасамаңыз. Ханафи мазхабының әдемі болған дәлелі бар. Тез-тез айтып берейін осы хадисті. Кейде жамағат, кейде ойланады. Кейбір жігіттер неге тығылысып тұрады, неге аяғын ашып тұрады деген мәселе бұл дінде бұған қалай қарластырған. Пайғамбарымыз намазға шығатын кезде айтатын болған. Намаздар саптарыңды түзеу қылыңдар дейді. Араларың бос болмасын деген кезде сахабалар айтады. Біз иығымызбен иығымызды, тіземізбен тіземізді, тобығымызбен тобығымызды жабыстырып тастайтын едік дейді. Тигізбейміз, біз жабыстырып тастаймыз, жабысып қалатын едік дейді. Ағайындар, мен кеше бұны песін намазында да айттым. Бұл араб тілінде кейде осындай тәсіл бар. Мүбәләға асыра сілтеп айту. Неге? Өйткені оның маңыздылығы дейді. Мысалы Құранда бұндай аяттар бар. Құранда мынандай аят бар. Кім деген момын адамды өлтірсе дейді, оның жазасы мәңгі дозақ. Мәңгі дозақ дейді. Бірақ ақида ғалымдары бізге айтады. Егер кім деген қандай күнә жасамасын, тәубе етсе Алла оны кешіреді дейді. Сонымен қатар момын адам дозақта ешқашан мәңгі қалмайды. Ал бірақ мысалы бір мұсылман екінші мұсылманды өлтіріп қойса, мысалы, оның орны мәңгі дозақ па сонда? Аятта ашық айтып тұр ғой. Жоқ, мәңгі дозақ емес. Ол сол күнәсінен жазасын алғаннан кейін, тазарғаннан кейін ол шығады. А бірақ бұл жерде Алла Тағала бізге ол біреуді өлтірудің үлкен қауіпті екенін осылай мысалмен жеткізді. Бұл бір. Екінші, ля салата ли джарил мәсжид, илля фил мәсжид. Мешіттің жанында тұратын адамның намазы үйінде оқса, ол дұрыс емес дейді. Сонда қалай ол? Мысалы, мына көрші үйде бір адам намаз оқса, ол дұрыс емес па? Парызын орындап жатыр. Уақытында оқып жатыр. Намазы дұрыс. Бірақ ол оның сауабы аз болады. Демек, жамағат намазының маңыздылығын айту үшін пайғамбар осындай тәсілдерді қолданды. Артығымен айту. Сахабалар да айтады. Біз пайғамбардың осы сөзін естіген кезімізде дейді, біз иығымызбен иығымызды, тіземізбен тіземізді, тобықпен тобықты жабыстырып сайтын еді дейді. Енді тіземен тізеңді жабыстырыңызшы намазда тұрғанда. Бұл қиын. Намаз машақат емес. Намаз жеңіл тұру керек. Намазда қарапайымдылық көрініс тұру керек. Намазда күшейініп тұруға болмайды жамағат. Ал енді біздің бабаларымыз, кешегі біздің мазхаб ғұламалары бұны әдемілеп түсіндіріп берді. Демек, намазда тұрған кезде аяқтың мөлшері ханафи мазхаб айтады. 4 елі болсын дейді. 4 саусақтың несі. Ең азы осы болсын дейді. Ең азы. Ыңғайыңа қара дейді. Имам Шафии айтады, шибір 20 сантиметр дейді. Имам Мәлік пен Имам Ахмед бин Ханбал сырттай қарағанда көзге ыңғайсыз көрінбеу керек дейді. Сонда осындай фақих ғұламалар кеше осы пайғамбарымыздың хадисін сонда олар оқыған жоқ па? Олар сонда бұны естіген жоқ па сонда? Егер естіп, неге Абу Ханифа бізге намазда аяғымызды ашып таста деп айтпады негізі? Жамағат, осындай нәрсе біз алданбауымыз керек. Кейбір мәселеде алданбауымыз керек. Бір мәселеден екінші мәселе тарауыққа да қатысты. Жамағат, өте бекем болайық. Тарауих намазы 20 ракат намаз. Бұл Хазрет Омардың кешегі сүннеті. Хазрет Омардың сүннеті. Пайғамбарымыз 11 ракаттан артық оқыған жоқ деген хадис бар. Айша анамыздан келеді. Ғұламалар айтады. Пайғамбарымыздың түнгі намазы 1 ракатта Бақара сияқты сүрелерді оқып тастайтын болған. Рукуде тұрғанда, еңкейіп тұрғанда Бақара сүресін оқитындай уақыт еңкейіп тұрған. Сәждеде жатқанда Бақара сүресі оқылатындай уақыт сәждеде жатқан. Ал сіздің намазыңыз солай ма? Сіз солай оқып жатсыз ба? Бір рәкатта Бақараны оқып жатсыз. Сәждеде Бақараның 2 сағат жатсыз ба? Жатқан жоқпыз ба? Демек, ғұламалар айтады. Егер намаздың аяттары ұзақ болатын болса, рукук сәжделер ұзақ болатын болса, пайғамбардың кеше оқыған аз рәкатта оқу болады дейді. Ал бір рәкат тарауих
Бизде бир-бир рет окугандан кийин Хазрет Омардын сүннети 20 ракат менен оку керек. Кадырменде агайын, сүннет 20 ракат. Пайгамбарыбыздын өзү Омардын сүннети менен менин туура жолдогу сахабалардын сүннетине эриңдер деген. Соттан кадырмен жамагат, бизге жаңалык керек жок. Динге жаңалык керек жок. Аллага шүгүр, Әлмисақтан бери мусулманбыз. Пайгамбарыбыздын жолу, кешеги саңлак сахабаларыбыздын жолу, сол саңлак сахабаларыбыздын жолу менен келген гуламаларыбыз, биздин ата-бабаларыбыз жолу бар. Бизге башка жаңалык керек жок. Соттан агайындар, бул жерде катты бекем болуубуз керек. Алла баршамызга жар болсун. Алла өзүнүн динине бекем болгондорго көп нерсени уәде этти. Сол уәдесине баршамыздын лайык болуубуз Алла насип кылгай. Ва ахиру дауана, алхамдулиллахи раббил аалами.